Так, тағы да премьер эфирге шығып отыр. Құрметті жүрістер, мына бізге полициялар шақырған сияқты. Қазір обращение сезет шығармын, 318-ші. Осылар не болса да бізге 366-шы нөмір. Уағалейкум ассалам. Aha, документиңізді көрсетіп берсеңіз. Aha. Sizler bizge geldiniz mi? Ya, yüzük ki, ya. Tak, старший лейтенант, кто это? Ихсан Галиев, Әділ Елемесұлы, участковый инспектор полиции. Так. Сатвалдиев, Алтынбек Асылбекұлы, участковый инспектор полиции. Так, шаруаңыз айтыңыз. Сізге сұрақ. Не себеп түсіріп жүргені, сол туралы. Так, былай болды. Біздер келіп, Ақжол партиясының офисіне келіп, сөйлесуге келдік. Сосын мен партиясына. Ажыл партиясына. Сосын жаңа замбы бар екен, Бағдат кім? Ізімғалиев па? Ұмытпасам. Сол сайтты түсірмеңіз деді, сосын айтып тастадым. Так. Болды. Сөйлесіп шықтық. Арызымды қабылдап алды. Сұрақтарымызды қойдық. Так. Сосын ол сайтты қазір мен бәрі дұрыс екен, онда полицияға кейін қарай айтамыз дейді. Отбой, кері звондап отбой береміз дейді. Осы бойы шықтық енді. Бізде енді айта беріңіз. 102 бөліміне шақырту түсті. Так. Мында бір сомнительный адам. Сомнительный адам, иә. Иә, видеоға түсіп жүр деді. Иә. Біздер сондай. Біздер. Біз сомнительный адам емеспіз. Ат жөнімді айтайын, Оқасы Орынбай. Орал қаласының тұрғыны. Ата ат жөніңіз айтыңыз. Сомнительный адам емеспіз ғой. Абай. Біздер гражданский правомызды пайдаланып келдік. Ақжолда бюллетень сұрауға. Бюллетень сұрауға? Бюллетень сұрауға. Берген жоқ. Бюллетень сұрауға келдік. Үйде ілулі тұр. Иә, ата келдім. Отан партияға положено ақылға не болу. Осында түсірейін, жүзекке қалай түскен. Иә, иә, тыңдатыңыз. Абай, абай, сіздер алты, абай. Сіздер 26-да мен түйіп, қорлап алып кеттіңіз. Адамдар сұрап отыр. Осы жерде. Пиратқан. Кім звондаған, бәрін айтып жіберсінші, түсінікті қылып. Дауысын ашып қой. Отанды любовь. Сізге есік келіп кеткен бе? Үйге жапсырып, каждый дворға. Подъезге любовь. Езеш, Петровский, Езеш, поезда сирек. Сосын, қол қойдым мен. Бәрін бейне баянға түсіріп жүр. Тексеруін сұрайды. Не үшін тексеріп жүрген сұрайды, не үшін түсіріп жүрген. Тексеріп жүрген жоқпыз біз. Иә, иә, жақсы, енді айта беріңіз. Сол бойынша біздер енді мына жерде жүргізіп отырмыз да, түсіну үшін жалпы не үшін. Иә, жоқ, ештеңе білдірген жоқпыз. Ештеңе білдірген жоқпыз. Жаңа міне сөзінен айтайын, міне куә бар екеумізге айыртса деді, айыртсадық, тыңдадық. Мен оказывается түсіруге болмайтынын қарсы болғаннан кейін бағындым. Ол айтты, мен қарсымын, айтып тастаңыз деді. Айтып тастадым, өзіңіз сұраңыз Бағдаттан. Сосын сіздер мана біраз уақыт болды, жарты сағаттай сұрақтарымызды қойдық. Үгіт насихат жаңағы қолдайтынымызды айттық. Арызымызды бердік, Орынбай Оқасов, арызымызды бердік, міне өзі келе жатыр. Сосын жігіттер енді сол бойынша түсініктеме алып алсақ, бізге полноценный материал жинау керек қой. Ертең не түсініктеме беремін? Жалпы сол үшін келдік, осындай. Міне Бағдаттың өзі бар. Претензияңыз бар ма? Жоқ, жоқ. Аха, айта берейін. Бана түсірді. Айтып тастадым, тыңдадым ғой. Содан кейін мен айттым, тәртіп сақшыларын шақырамын. Иә, иә, жақсы, жақсы. Тәртіп сақшыларын шақырамын. Ато кетіріңіз, көзімше кетірді, сосын жібердім. Иә, болды. Бәрі ешқандай претензия жоқ. Аха, міне бұл кісілер біздің атымыздан агитация жүргізгісі келген ғой. Қолдап жүр. Мен айттым, түсіндірдім, да? Иә, жоқ. Иә, жақсы. Түсіндірдім, агитация мүшесі болмасаңыз, онда құқыңыз жоқ деп. Листовкаларымызды бере алмаймыз деп. Сосын сөндірді, сосын кетіп қалды. Бұл ешқандай претензия. Иә, бұл. Жоқ, жоқ. Мен көрдіңіз ғой. Сол бойынша арыз жазды. Иә, жоқ, жоқ. Иә, бұл. Арыз жүктіге шақырған бойынша. Мен қазір жүктіңіз бар, бастартам. Өзі айтты ғой, мен бастартам. Сосын мені қазір прокуратура шақырып отыр. Городской. Немді көрсетейін? Қолымда повесткім бар, мен соған баруым керек. Қазір шамалы кідіртіп жатса, сіздер мен сөйлесім деп айтсам. Жақсы, жақсы. Бұл жолдарыңыз болсын. Жақсы, ата, бәрі дұрыс қой. Бағдадев, сөз спокойно. Кеттік. Шум поднимайды. Да? Так, құрметті жерлестер. Мына, машина біздікі міне. Қазір, ата, міне. Қазір ашамын. Жайлап ашайын. Ата, отырып алыңыз. Ой, әртістер. Так, достар. Көрдіңіз ғой. Өзі арыз берді, өзі қайтып алып жатыр, дұрыс па? Біздікі законды ғой. Ешқандай түсініктеме бермейміз. Так, қазір атамды үйіне апарып тастаймын. Өзім прокуратураға барамын. Жаңа Қаратөбе аудандық прокурорым маған әдейі келген екен бүгін допрос жасауға. Сонымен барып пікірлесіп келейін. Пікірлесіп, сосын прокурордың қателіктері болса түзетемін қата, дұрыс па? Алға, қазақ елі, алға Ақжол. Нұр Отанды жеңейік алға.